Жақсы мен жаман. Бір күні жаман ұзақ жолға жаяу аттанды. Қатты шаршап, аяғын әрең сүйретті. Жолда атқа мінген жақсы оны қуып жетті. Әңгімелесіп, бір жаққа бет алғандарын білді. Мені артқа отырғыз, деп сұрады жаман. Мен қатты шаршадым. Атқа екеумізді көтеру қиын болады, деп жауап берді жақсы. Сондықтан дұрысырақ істейік. Мен саған атымдағы орнымды берейін. Сен атқа мініп, әнеу тұрған талға дейін барып, сол жерде атыңды қалтырып, өзін ары қарай жаяу кете бер. Ал мен келіп, атқа мініп, сені тағы қуып жетемін. Сөйтіп, бір атқа кезек-кезек мінетін болайық. Зұлым атқа отырды да озып кетті. Ал жақсы оның соңынан жаяу жүре бастады. Уақыт өткен соң, міне, жақсы ағашқа келіп, қараса, ат жоқ. Баяғы жаман оны алдап, керек жеріне кетіп те қалыпты. Жақсы жаяу алға жүрді. Қалың орманға кірді. Қараса, лашық тұр. Жақсы сонда демалуды шешті. Лашықта ешкім жоқ. Үлкен қазанда ет пісіріп жатыр екен. Бір түрлі таңғалды жақсы. Есі кетіп қалыпты. Кешкі ас өзімен өзі әзірленіп жатыр. Өте керемет. Саяхатшы саусағын қазанға малып, кешкі астың дәмін татып, лашықтың төбесіне шығып ұйықтамақшы болды. Көзін жұмып үлгермей, есіктен қасқыр, түлкі, арыстан кіріп келді. Ой, деп шошып кетті түлкі. Біреу кешкі асымыздың дәмін татыпты. Ешкім тырыспады, деп арыстан оны жұбатты. Жануарлар тамақтарын ішіп, уақыттарын қалай өткізгендерін айта бастады. Түлкі былай деді: тастанға бір қыстауда қазына таптым. Алтынға толы қазан жерге көмілген. Мен барып, соны күзетуім керек. Ал қасқыр, байдың сұлу қызы ауырып жатыр. Әкесі оны емдейтін адамға күйеуге беруге уәде беріпті. Ал мен аурудың дұрыс емдеуін, дұрыс әдісін білемін. Отарда шығанақтың ала қойы бар. Оның жүрегін кесіп алып, қыздың денесіне сүрту керек. Тек сонда ғана ол қайтадан сау болады. Сөйтіп, бүгін сол ала қойды бақтым. Арыстан сөйлей бастады. Күнде-түнде байдың үйірінен бір жылқы алып кетемін. Қожайыны кім істеп жатқанын білмейді. Ұрыны кім ұстаса, сол буынды толық беруге уәде етті. Бірақ мен қорықпаймын. Себебі бірде-бір ат мені қуып жете алмайды. Бірақ байдың үйірінінде кішкентай қызыл құлым бар. Тек ол мені қуып жете алады. Жануарлар кешкі астарын ішіп ұйықтауға жөнелді. Ал таңертең олар лашықтан шықты. Жақсы да олардың соңынан ерді. Ол дәрігердің киімін шығарып, байға келіп, мен сенің қызыңды емдей аламын, деді.
Бай қуанып, киіз үйге шақырды. Жақсы ала қойды ұстап, жүрегін шауып алуды бұйырды. Онымен қыздың денесін ысқалағанда, қыз қайтадан қалпына келді. Жақсы оған үйленіп, түлкі айтқан ескі қараусыз қалған қыстақтарды іздеуге кетті. Бір қазан алтын қазып, жылқы үйірінің иесіне барды. Күнде-түнде жылқылардың ұрлайтын ұрыны ұстасам, маған не бересің деп жақсы байдан сұрады. Мен саған бір үйір жылқым беремін, деді бай. Жақсы үйірге барып, кішкентай қызыл тайын мініп, арыстанды аңдыды. Түнде арыстан жорғалап келіп, атты ұстап алып, далаға қарай жүгірді. Сол кезде жақсы артынан жүгіріп, қуып жетіп арыстанды өлтірді. Ертесіне байдан уәде берілген бір үйір жылқыны алып, ауылына апарды. Сөйтіп, бір жыл өтті. Жақсы жаманды қайта кездестірді. Жақсы енді бай болды, ал жаман енді қайыршы болды. Қайыршының жалаңаш денесін ескі жыртылған тон жауып, малақайдан лас мақтаның сынықтары шығып кетіпті. Мен сенің алдында күнәлімін, деді жаман. Мен сенің атыңды ұрладым, бірақ ол маған жақсылық әкелмеді. Ал сен жылқысызды байыдың. Мұндай бақытқа қалай қол жеткіздің? Сонда жақсы лашыққа қалай кіргенін, аңдардың әңгімесін естігеннің пайдасын қалай қолына жеткізгенін толығымен айтып берді. Зұлым қоштасып, орманға асыға жөнелді. Ол жақсы айтып отырған лашықты тапты. Қазынадағы қайнаған етті көріп, шыдамай тойғанша жеп, сорпасын ішіп, төбеге тынығып алуға шығып алды. Көп ұзамай лашыққа қасқыр мен түлкі келді. Түлкі қазанға қарады да, ой, түскі асымызды біреу жеп қойыпты. Олар аш көзді іздей бастады. Сол кезде оны шатырдың үстінен тапты. Сонда зұлымға өлім де келе қалды.